Халықтың тұрмыс абаданлығын көрсететін оған бүгінгі күнде бір қанша көрсеткіштер бар. Бұл макроэкономикалық жақтан халықтың дәрмет табу имканиятларының қай дәрежеде екендігімен де байланысты. Соңғы жылдарда бұл бағдарда мүмкіншіліктер әдеуір жоғарылады. Яғни жұмыссыздарға өзін-өзі бәнт етуі, қосымша дәрмет дерегіне ие болулары үшін шарт-шараттар жаратылып, социалдық жақтан қолдап-қуатланып жатыр. Қожалық табысын арттырудың қандай ұсынулары бар? Адамлар нелермен шұғылданып жатыр? Қайсысы пайдалы деген ой жүргізер болсақ, кәсіптесіміз таярлаған репортажда әхметті мағлұматтарға ие боласыз. Сплермерліктің түрі көп, өзін-өзі бәнт етудің де, сол қатары оны әмелге асырудың ұсынулары да. Бұнан көретұғын дәрамат та әрқилы. Бірақ көпшілік адамлар қандай да бір істі басылаудан алдын көретұғын пайдасын есаплауды ойлайды. Сонда білу керек, сплермерліктің өзіне тән болған талаплары, қағидалары бар. Егер сіз қоян бағатұғын болсаңыз, бұл хақында ғап кеткенде қиялымызға бірінші сол жақсы таныс болған әжайып қиялпараз фильмі, яғни аңқау мерген хақындағы аңыз уақиялары келеді. Хақиқатында да қиялы ойларды тұрмыслық шылыққа айландыру мүмкін бе? Бұны адамлар арасында болып, анығырағы қоян бағып атырған жерлестерімізбенен сәубетлесіп, білудің әрекетін еттік. Кегелі районы Ақтоба ұлып қаралар жиыны тұрғыны Бақберген Аяпбергенов бұл талапты банктен жеңілдетілген кредит алып басылады. Кредит қажыларына нәсілді қойыларды алып келіп бағып басылғанына жаңа 4-5 айдың көлемі болды. Әзір көбейіп атыр екен. Көжеклеп атырған ана қойыларға көзіміз тиер деп қорасына кірмедік. Ал бұл бұннан бір ай алдын туылған көжеклер менен еркек қоялар ғана. Оларды бағуда інісі жақыннан көмекшісі. Енді бұларды алғанда мақсатым мен бұлар санын басын көбейтіп, тудыртып, мына көшіне жетістіру, өзім қызығушылығым себебімен бағып отырмын ауылда шариатыма қарап. Енді әр бір талапты шұғылдануда тәжірибе керек қой. Алдын бұл іспен шұғылданып көрдіңіз бе? Алдын ертеде мына мектепте оқитын кездерінде, бала кездерінде үйде сақтап көрдік. Сонда оның несі болмай көп ақ сақладық. Оны бір 100-ге дейін апардық. Кейін жерде қоятын жер таппай, жылы жер оны таратып жіберді ғой. Қалдырмады. Ертеде ол бала кезден мектепте оқыған кезінде. Қазір сұлтанмада кредит шықты деп қоянға тарау күшейгеннен себеп қайттан алып істеп көріп жатырмын енді. Енді әзір бұл балалады деп жатырсыз, иә? Бұл балалады әзір. Бірінші мәрте бір балалады. Бүжіклері бар. Бірінші балалағанда 4-5-тен 7-8-ге дейін аралығында балалайды бұлар. Бір қоян. Бір қоянның өзі 7-8-ге дейін. Соралыны балалайды. Балалар алдында бұларды аналарын ажыратып, жылдық жерге апарып қоямыз бұларды. Бұлар несі падасына қайтып істейміз мұны топарынан. Содан кейін оны қай үлкенмен еш көжеклер несіне қоспаймыз. Не талап тастауы мүмкін да. Үлкенлер талап тастайды. Ажыратып үлкейіп, өзіне теңдескен кезде бәрін қосамыз сұрғаққа дейін. Ажыратып тұрады бұлар. Бір қоян сойғанда неше килодай көш беруі мүмкін? Бір қоян енді ең алды 3,5-3 кило, 2,5 со шамада болады бұлар. 2 кило. Бір ярым ең төменлері. Қоян көбейген сайын азық та көп керек болады. Не өлерді беріп жатсыз? Қоян енді бұларға азыр кешір, капуста береміз. Енді көбейген сайын бұларға енді пресс ап береміз. Тоңшыққа пресс, не пресс салам пресс. Сап саламыз, соларды азықтандырамыз. Көбінше көп. Жаңа басқа не өзімізде жетістіретін сол шөптермен жетістіреміз. Кешір, асқабақ, қаз өнімімізді жылай жемне беріп жатқан жоқпыз бұлар. Енді әзір көріп тұрмыз, енді сол жатақ жері қоралары айтарлықтай емес та. Кешегі сол қатты суық уақытларында қалай сақтадыңыз? Енді бұларды өзім сыртларына ши басып қойып сақтадық. Шыдайды суыққа, жүдай бір қатты суыққа шыдайды. Нәзік емес. Нәзік емес ондай. Суыққа да, ысыққа да шыдап барады. Ұсыныс етемін қызыққан адамдар болса, бақсам байтур дараматы жаман емес. Кредит алып істеймін дейтін талаптар болса, қызығушылар болса, болады айтып бақсаң. Қоян яғни қояншылық десе, көбіміз оның көші менен терісін түсінеміз. Бұл ғана емес. Дұрыс, ұзын құлақлардың көші пархез өнім екенлігіменен ажыралып тұрады. Соның үшін оны саламатлыққа, әсіресе балалар менен кексе жастағыларға оғада пайдалы деседі. Сондай-ақ қоянның қанынан таярланатын сиропты медицинада қолдануға болады екен. Қоянның миынан ісленген ұнтақ өнім жаһан базарында оғада бағалы. Және қоялардың шығындысында диқаншылықта дәріс ретінде пайдалануы мүмкін. Құласы қалай жаратсаңыз да зиянға қалмайсыз. Мұхаббат Сапашевада сондай мүмкіншіліктен пайдаланып 20 бас ешкілі болды. 3 жыл бұрын бір ешкі алып 11 басқа жеткеріп, қожалығымның көп зәрлігіне жаратқан едім.
Пайдасын біліп, дәмігіп, бұл рет көбірек кредит алып бағы батырман. Құры қол ешбір істің басын тұтпай, алма піс аузыма түс деп отырмай, менет етіп әрекет ету керек дейді. Оренбургский тоқал, әр түрлісінен алып бағы батырман. Өзгешелігі абзалығы қандай? Өзгешелігі сүті жақсы, бір ярым метр анық аламыз. Үш жыл бұрын алып, бір ешкі алдым, 11 ешкі қылып көбейттім. Содан кейін бұл ешкінің жақсы екенін біліп, қайтадан жеңілдетілген кредитке жазылып, қайтадан алдым. Бәрге балалап бастайды, бәрі әзір. Боз. Бағу қандай болып атырды? От жемі қандай бұлардың? Өзіміздің әдеттегі ешкілерден парқы бар ма? Парқы жоқ, есабы үйретілген өздеріміздің әзіргі осы бағылуға. Не берсен жейді бәрін. Ұсынымен бәнд піс құласы. Күн дауамында. Балаларым оқудан келіп, соларға қарайды, отына, жеміне қарайды, жәрдемші. Бос отқам жоқ. Айтайық, бір қоян табиғи үй шарайатында 4-5 мәрте балалайды. Әр сапары орташа 5-6 аудан. Бұл 30-ға шекем көбейеді дегені. Және бір тарепі жылдың басында туылған қоялар жылда ақырлай келіп, өздері де балалайды. Құласы бұл уақыт ішінде қоялар саны 140-қа жетіп, 300 килограммға шекем бөш алу үмканияты бар. Енді өзіңіз есаплап көрің, бір қоян бір қожалыққа қаншелі пайда келтіреді. Жаллық бағуда ұсыс яқлы дәл қоялардай болмағаны менен тез көбейеді. Бұны шыллыққа айландыру біз сөз еткен жерлестеріміз сияқлы тек қана сіздің қолыңызда. Қаржы болмай қолыңыз келтелі кетсе, мемлекетімізде жеңілдетілген кредит алу үмканиятлары да жаратылған. Қалғаны менеттен қашпай әрекет етуге байланысты.